Нағыз ер азамат өмірінде үш нәрсе жасау керек. Ол ағаш отырғызу, үй салу және ұл өсіру. Ал нағыз қыз баланың міндеті сол ағашты баптап, ері салған үйді реттеп, оның ұлын жақсылап бағып қағып тәрбиелеу. Бір сөзбен айтқанда, қыз мақсаты тұрмысқа шығу, бақытты отбасын құру. Біреуге бұл уақыт ерте келеді, біреуге кеш. Және де бұл бақытты сәттің күтпеген жерден келетін әдеті бар. Кенже, менің өмірімде сенің орның ерекше. Сенің орның мен жүрегім төрінде. Ал енді алдында тұрмын. Дәл осы сәт, дәл осы мезет. Артында өткен шақ, алдында болашағым. Және де мен сол болашағымды тек сенімен өткізім келеді. Қымбатты Кенже, менің өмірлік жарым болуға келісесің бе? Жоқ. Қалай жоқ? Солай? Менің ойлануыма уақыт керек. Сәл ғана уақыт керек, Мати. Екеуміздің жүргенімізге 4 жыл болды ғой. Несі бар ойланатын? Туф! Мен әлемдегі ең қатыгез қыз деп ойлап отырған шығарсыздар, иә? 4 жыл жүрген жігітіме мен бірден иә дей алмаймын. Неге? Оның өзінің себептері бар. Біріншіден, мен қазақтың қызымын. Тәрбие көрмеген қыз сияқты бірден иә дей салғаным ұят. Бірден мойнына асыла салғаным ұят. Екіншіден, мына жұрттың көзінше сөз салғаным ес ұят емес па? Үшіншіден, мамамен ақылдаспасам, әкеммен келіспесем ұят. Тіпті ұят дегеннің өзі ұят бар ғой. Бұл мәселенің басты екі себебі бар. Мәселенің бәрі мынадан басталды. Жомарт, Ләззат, айналайын, бақытты болыңыздар. Мынау менің ата-анам. Кешіріңіздер, асық кеттім. Бұл емес міне. Мынау менің ата-анам Қуат пен Айша. Осылайша екеуі кездесіп, тура бір жылдан соң той жасады. Біздің бақытты отбасымыздың ғұмыры басталды. Әр ер азаматтың арманы ұрпақ жалғастыру. Сондықтан менің әкемде ұл сүйуді қатты армандады. Бірақ анамыз оған алғашқы рет қыз сыйлады. Айша! Сөйтсе де әкеміз қыз болса да тұңғышына қатты қуанды. Мынау менің әпкем. Сұлу да сымбатты нәзік Мадина. Мен айтам қайта, қыз болған жақсы. Кейінгі туылған ұлдарыма қарап жүреді. Әкем өте бақытты болды. Сөйтсе де екінші нәресте ұл болады деп қатты сенді. Кән, бері қарап жеріңіздер, енді суретке түсіріп жіберейін. Келіңіз, көкең. Жақынырақ. Күлеміз 1, 2, 3. Сөйтіп 2 жыл өткен соң отбасында ақыры тепсе темір үзетін. Қайсар мінезді, маңдайы торсықтай нәресте дүниеге келді. Ұлыма қыз ма? Тағы да қыз. Ол менің екінші әпкем Айдана. Ұл сүйу оның ең үлкен арман еді. Сондықтан бұл мақсатта барлық айла тәсілге баруға дайын болды. Кеңесімді тыңда. Күнде ай жарықта суға піскен картоп пен жаңғақ же. Сонда ұл босанам ба? Әрине, соның арқасында 2 рет ұлды болдым ғой. Негізі бір қыз босанып алу керек еді. Алып қашып кетсе тойын жасамайтын. Бізде мен тыңда. Күнде ұйықтар алдында бар ғой. Ұл болу үшін классика музыка қойып қой. Ләж болса Бетховен. Сонда ұл бола ма? Гарантия. Менің 2 ұлым содан. Кімнің, Бетховеннен ба? Ей, тынысың ба? Мен өзімнен да музыка көмектескен ғой. Е, оны қойш. Сен есекке бар ғой, өз қолыңмен жем беріп ұқтың ба? Вот, сол көмектеседі.
қасқа, қара қасқа, тас, тасқа, таза қасқа. Сүп! Сүп! Енді олды болғыларын келсе, екеуін қол ұстасып, осыны үш рет айтулары керек. Тас, тасқа, қара қасқа, су, су. Ал сен таң бозарып келе жатқанда, он жұмыртқа шығар. Көмектесем, апай? Әрине көмектесет, көмектеспегенде. Өзіңіздің қанша балаңыз бар? Төртеу. Төртеу де ол шығар, е? Төртеу де қыз. Е, мен саған айттым, осындай пәлілерге жоламайық деп. Қайдағы бұл жоқ пәлілерге алып келіп. Қас-қасқа, тас-қасқа, пүф, сүф, бет қой өнеңді көмектеспейді. Жүр, кеттік. Әке, қыз бекен, ұл мекен. Қызым, бұйыртқанын көреміз. Бұйыртқаны болады. Қас-қасқа, қара-қасқа, тас-тасқа, сүф, сүф, сүф. Қас-қасқа, қара-қасқа. Әке, сіз ойымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Өй жаным ашын, әрине бәрі жақсы болады. Қалай бұйыртады, соны көреміз. Қас-қасқа, қара-қасқа. Дүниеге осы үйдің кенжесі, осы үйдің еркесі. Мен келдім, атым кенже қыз, немесе жай ғана кенже. Әкемнің көңіл күйін көріп тұрған шығарсыздар. Бірақ дүниеге үш қыз алып келсең, жұмақтан орын табасың деген бар. Басында олаңсаған әкеміз уақыт өте қыз қадырын түсіне бастады. Әкеміздің өмірі курорт. Ұлдан сауды қойды. Үш қызы бар әкеміз әлемдегі ең бақытты жан екендігін сезінді. Үшеуміз де үш түрледік. Мадина нәзік, Айдана ер мінезді, ал мен ерке. Туған апалы сіңілі болсақ та, біздің айырмашылығымыз барлық жерде байқалатын. Құрметті ханшайымдар, дайынсыздар ма? Кеттік па? Әкеміз қатты еркелететін, мамамыз болса керісінше қаталдау еді. Тағы да қайталап айтам. Үйді жинамай, ойнауға бармайсыңдар. Жинаңдар. Қандай болсақ та, ата-анамыз үшеуімізді бірдей жақсы көретін. Бірақ мен кенжелігімді қоймайтынмын. Кикбоксер деп жаз, кикбоксер. Шш, мама, папаны ойтасындар. Сөйтсе де, үшеуміз үш түрлі болсақ та, жанымыз бір, ойымыз бір, сырымыз бір, ең жақын құрбыларда өстік. Тағы не? Ал келесі сұрақ жақсы көретін актерім. Жекетем. Әр бой жеткенің арманы өз ханзадасын тауып, бақытты тұрмыс құру. Біздің кездескенімізге екі жыл болды. Екі жыл үшінде мен тек бір затты ғана білдім. Мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Бота, сен маған... Әйел адамдар ерлерімен өмірінде бір-ақ рет. Тек осы кезде келіседі. Кешірші, мен ойланым керекпін. Уайымдамаңыздар, міндетті түрде келседі. Қазақстан Республикасының азаматы Жасұзақов Мақсат. Сіз Қазақстан Республикасының азаматшасы Әлібек Асеммен заң... Бақытты сәтке азақ қалғанда қателесуге қорқып, қобал жетін кездерде болады. Кешіріз, артық ұрчық жоқ па? Артық қалам жоқ па ешкімде? Тұрмыс құруға асықпайтында қыздар бар. Мен тіпті оларды таңым. Өте жақсы таңым. Саламат Фомадина, Қуат қызы. Саламат. Ғазиз, кір сабағыңа. Бұл менің үлкен әпкем Мадина. Мадинаның өмірінде бір ғана махаббаты бар. Бір көргеннен ғашық
ғашық болу деген сөз сол толқын спектес. Ол тән құмалуынан туған, жалт етпе сезімі ғана. Алғаш қылап еткен сәтте оның көрінуі де ықтимал. Бірақ бұған қарап таңдануға болмайды. Тән құмарлығы алдамшы, өткінші, тұрақсыз сезім. Онда шынайы махаббат қалай. Айғыз! Тереңдік жоқ. Айғыз! Ол кітап. Болды енді. Кішкене сыртқа шығып, тазауа жұтып, демалсаңшы. Иә, жұрт балаларына кітап оқыта алмай ұрсып жүрсе, біздің үйде осындай ұрыс болады. Ойпырмай, осындай да бала болады екен. Мадина өз ғашығынан бір елі алыстаған емес. Тіпті кітап оқып жатып, кітап оқиын. Арипжанов. Бар. Батырова. Батырова. Мадина Қуатқызы, сүйініші. Батырова алып қашып кетті ғой. Алып қашқан нес? Кіп кішкентай қыз ғой, әкешесі біле ма? Ой, бәрі жақсы. Уайымдамаңыз. Ал, құтты болсын ал. Жалғастырайық. Отарбаев. Жоқ. Ол қайда? Ойсы Отарбаев қой, Батырван алып қашқан. Айтсендер, қызықсындар ей. Қайда асығасындар? Жассындар қой әлі. Үйлені оңай үй болу қиын деген. Сабақтарыңды оқыңдар. Жұмыс істеңдер. Көлік алыңдар. Үй алыңдар. Одан кейін бар. Бұл менің екінші әпкем Айдана. Кішкене еркек шоралау. Ол тіпті ұл балаларды ұратын. Айдана, неғо, мен сен жақсы көрем. Нау саған. Айдана, сен выпускной да кімен білетін болдың? Мен не саған білейм дедім ба? Мен сен жайғана кездесуге шақырайын деп едім. Істедім мен осынша, бар болған бір бей үшін. Бірақ менің ойымша, ол жай ғана оларға не деп жауап берерін білмегендіктен ұра берген сияқты. Бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейін, бүгінгі талқыланып отырған тақырыбымыз үйлену оңай, үй болу қиын. Ендеше, сіздердің ойларыңыз бойынша, ерте үйленген дұрыс па, әлде бұрыс па? Хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Алло, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Менің ойымша ерте үйленген дұрыс. Жасы 25-тен асқан қыздар автоматты түрде отырып қалған боп саналады ғой. Сіздің ойыңызша, неге ол солай есептеледі екен? Өйткені 25-тен асқан қыздар өзіне салғырт қарайды. Сосын оларға жігіттер қайдан қарасын? Сіз өзіңіз үйленгенсіз бе? Енді әзірге жоқ. Ендеше тыңдап алыңыз. Біреуге мін таққанша алдымен өзіңіз жүндеп алыңыз, ұқтыңыз ба? Мен жай өзімнің ойымды айтып жатырмын ғой. Ойыңды тойда айтасың. Айдана, эфирде айқайлау болмайды. Өзі ғой? Өзі ғой, бастықтар есе жұмыстан шығасың. А
Ал бұл мен. Көріп тұрғандарыңызда менің жігітім бар. Оның есімі Мади. Әпкелеріме қарағанда мен шынайы махаббаттың не екенін білем. Біз әлемдегі ең ерекше жұппыз. Уақыт өтті, бой жеттік. Бірақ қанша есейсекте, әкеміз бізді сәби көреді. Ой, жарайсын. Ой, жүрегенім болсын. Ақаға. Біз дегенде жаны қалмай. Бірақ қыз қонақ деген сөз бар. Әкеміз күннің күнінде қыздары басқа үйдің ошағын жағат деген ойға еш көңгісі келмейді. Қатты қызғанады. Үй маңына еркек атауыны жолатпайды. Берген. Енді келетін болсаң, аяғыңды сындырам сен. Әкем әр таңда керемет көңілгемен оянады. Оның себебі де бар. Қайырлы таң, пап. Ой, не олайын сәл. Кеміңіз өтіктеп ойын. Ой, қой сәл. Қайырлы таң, пап. Қайырлы таң. Көрдіңізді оталдырып қойдым. Жуаса шананын төзен үшін жақсы ма? Кір бұл қолды. Сәлем, папычка. Сәлем. Өзіңізді ұнататында көрді. Қойасын. Ой, ай, налайыным сал. Ал. Жұмыстарына қалмаңдар. Не. Бірақ бұл көңілгейі ұзаққа бармайды. Әй! Неме жетісіп, керіліп, созылып тұрсын? Бол жуын, құдалыққа кешігеміз. Ай, қайсың барсың іште. Мәдені сен бісің, екі сағат болды ғой тегі. Бұл енді. Пап, Олечка, бір минут. Кремде шығам. Бұл енді. Күнде осын. Өзіме бір жеке ванны жасат алмасам. Өй, қайты бар сонан байсың. Құданыққа кеш кетін болды құл. Бұрды балды. Сен деме, бол әттес. Ақыры кешіктім қой. Рахмет, пап. Өй, осы мен неге көршін күне бара салмайым? Өй. Біз есейе келе, анамыз бен әкеміздің арасында осы сұрақ жөнінде сөз таластар көбейе бастады. Әкес ау. Ау. Өйтіп-бүйтіп жүргенімізде қыздарда тұрмыс құрады жасқа жетіп қапты. Өз сенде осы қайдағын шығармай отырш. Мәдинамыз бұлтырғаны оқуын бітірген жоқ бұл. Бұлтырғаны оқуын бітірмеді. Әй, сол қызың докторан тұра бітірді, білесін бе? Енді бір-екі жыл жұмыс істесін, айналасын танысын. Қызың бір-екі жыл жұмыс деп жүргенде қызың 30-ға келді, әкес ау. Е? Өй, 30 деген қазіргі жастар үшін немене? Сүйген жарым ау. Біле білсең мұна екеміз. 19 жасымызда отау құрдық емес пе, а? Ол заман бөлек қой. Ай деген мен мұқты екенмін, а? 19 жасында алаға шыққан. Е, менің бар арманым сол үш қызымыз. Екеміздің көзіміз тірі кезінде
өз теңдерін тауып бақытты болса деймін. Отырған қыз орнын табады. Бұйырған кетпейді деген бар. Болды, қойшы бұл әңгімені, қызғымай қой. Әлпеш деген әкемнің аппақ қызы. Ақ келін боп аттадым, ақ келін боп аттадым. Боса қаны. Тыныштықпен бар екіш. Әрейді жай. Бірақ бұл сұрақ үнемі олардың алдынан шыға береді. Қыздар, менің арқамнан ауыр жүк түсті. Ана қызым сүйгеніне қосылды. Құдаларым да жақсы. Уақытта айтам да зымырап өтіп жатқан. Кеше ғана сол әлеукамыз осында жүгіріп жүруші еді бізбен бірге. Енді міне келін атанып бір үйдің отын жақ қалып жатыр. Айтпақшы, қызыл, осы сен құдалығыңда біз қашан осылай отырып қызмет атқарамыз, а? Әй, есің ауып қалды? Менің құдалығым өткен 30 жыл болды, ой айтып отырсың. Қыз берген қиын ғой. Тура мұна жүрегінің жартысын жұлып бергендей боласыншы. Болды енді, қатты қинала берме. Бұл енді өмірдің заңы ғой. Қыз деген зат жұрттық, солай емес па? Иә, қыз мұраты кету. Көп уайымдай бермесеңші. Қайтсын енді, жалғыз ғой. Сені қойшы, үш қызы бар, қуатта үндемей отыр ғой міне. Жігіттер, менің түсінгенім бар ғой. Мына әкеге ең қиыны қыздың фамилиясын өзгерту екен. Не болды? Әкеш демек. Өй, өй, Қуат қайда кетті, ойнайсың ба? Мынаған не болды? Қуат темекі шегіп ішеді ғой. Иә. Яғни жүрегіңді ұстап кет, барш. Осы өтірік түсінбегенде қош осыпты. Сені қайтем, қызды айтам, қызыңды. Қатираш, ол күнге де жетеміз, асықпа. Уақыты өтіп кеткен жоқ па? Жоқ, ай. Сендер менің ол қызымды білесіңдер ғой. Ол мектепті қызылға бітірді. Университетті қызылға бітірді. Одан қалса анау аспирантурасы бар, докторантурасы бар, магистратурасы бар. Бәрін қызылға бітірді емес пе? Қазір білдей бір университеттің мұғалімі отыр. Тең-теңімен, тезек қабымен деген. Әй, құрбым-ау, диплом алған күйеу бола ма? Әй, жоға. Ештеңе жоқ. Баға ашылам десе әні металлургтен де ашылам. Өз бір өзі металлургқа бергенде. Тең-теңімен дейді. Әй, қызау. Екінші қызың шы? Айдана. Айдана. Күйеуге тие ма, әлде келін ала ма? Құдай сақтасын. Не айтып жатсың? Енді өзі бір түрлі еркек шырауы? Еркек шыра. Айтпай дізім осы бір ғой, тілімді ұшыда дей. Ай, кеше ғана емес пе осы ауылда? Түйе сау, ана балалармен бірге жарысып, бададан сиыр қайтарып жүргеніміз. Енді бұл, әйел болып қалғанын айтамын да. Отырмыз ғой, ештеңе жоқ. Ол да бір күн әйел болады, ештеңе жоқ. Ол Айдананың бар ғой, бір мінезі бар өзінің. Ол өзің дегеніне жететін қыз. Міне, астыңа, тай аузыңа май қызы. Әй, қыздар, бәр реттелен, бәр жақсы болады. Дұрыс айтасыз? Иә, дұрыс. Әрейдашым, айда қояқты қыздар ау. Айдалайын қызым, барған жерінде бақытты бол. Бағың жасын, айдалайын. Әй, болды енді ұстама қызыңды, жібер. Ал, ал, ал енді. Ал, қарайлама артыңа. Үйдегі қызды қосылмайды. Қаны. Ал, бақытым ал, ал. Барған жерде бағын ашылсын. Қай жарысын. Міне. Қарайлама. Құт, не құт сағат? Қуан, жасыл. Құй, елден ет бағын. Әкемнің ерке қыздарын қаншалықты қимайтынын анам енді түсінген сияқты. Меніңше барлыға келер сондай. Міне, осылай. Бірақ түбінде бәрбір ядем ғой. Қайда барам мен? Сүйем ғой оны, сүйем. Әрі қарай, не болатын көре жатармыз. Енді келісер алдында әрбір қыздың көз алдынан бүкіл өмір өте шығат дегенмен мен енді келдім. Әрі қарай кеттік. Туф!
Не деп тұрсын сен? Жоқ. Мен жоқ деген жоқпын. Сәл ойланып алайын деген ғой, Мади. Кенже, мен сен сүйем. Егер де мен таңдағанма үйленбейтін болсам, әкемін таңдауына үйленуге тура келеді. Сонымен бір шешімінді айтшы. Мен бірінші атанамын рұқсат сұрауым керек.